Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Алмат Хамид, сурда аудармашы Айгүл Жұмаш қызы. Алдымен аңдатпа. Сақтансаң сақтайды. Қазақ-Қытай шекарасындағы қорғас ынтымақтастығы орталығы уақытша жұмысын тоқтатты. Аспанасты елінде өршіп тұрған коронавирусқа қатысты облыста қорған шаралары күшейтілді. Панфилов ауданында тіл орталығы ашылды. Енді жазиралы өлкенің азаматтары мемлекеттік тілді терең меңгеріп, латын әліпбиін еркін үйрене алады. Өзіміз жастарға жаңа интербелсенді әдістерді, технологияларды пайдалана отырып сабақ беріп жатырмыз. Талдықорғанда греплинг және панкратионнан жасөспірімдер арасында облыстық чемпионат өтті. Оған Жетісу өңірінің әр аймағынан 400-ге жуық өрен келіп қатысты. Облыс аумағындағы Қытай Халық Республикасымен шекаралас бекеттердің жұмысы күшейтілді. Қорғас шығыс ынтымақтастық халықаралық орталығы 15 ақпанға дейін уақытша жұмысын тоқтатпақ. Оған аспанасты елінде өршіп тұрған коронавирус себеп. Мамандар қазір басқа да шекара пункттерінде адамның дене қызуын анықтайтын құрылғылармен медициналық изолятор бөлмесін көбейтіп жатыр. Бұл жұмыстармен облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов танысып қайтты. Бұл қалжат шекара пункті. 2019 жылы 24 мыңға жоқ жүк көлігі қатынаған. Мұнда күніне Қытай Халық Республикасынан 10-15 жолаушы қатынайды. Қазір бекетке кіріп шығушылардың дене қызуын бақылайтын камера орнатылған. Медпункт пен изолятор бөлмесі де бар. Облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов басты мақсат науқас анықталған жағдайда тиісті көмек көрсету маңызды екенін атап өтті. Сақтықта қорлық жоқ, бәріне дайын болыңыздар. Науқастарды оқшаулау бөлмесімен мамандар сақадай сай болуы керек. Аудандық ауруханымен де байланыс ұстаңыздар. Нұр жолы өткізу бекетінде де күшейтілген режим. Мұнда Қытай Халық Республикасынан келген азаматтарды кіреберісте тепловизор арқылы температураларын өлшеп, жағдайын бақылайды. Бақылаушы маман көлік, автобус жүргізушісімен сұхбаттасып, жолаушылар арасында вирустың белгілері бар жоғын анықтайды. Бұл өткізу пунктінде қазір қосымша мамандар тартылды. Айта кетейік, соңғы 20 күнде мұнда 6 мыңнан аса адам қатынаған. Күнде Қытай жағынан бізге 484 адам кіріп отыр. Оның ішінде жаңа жолаушылар бар, и көлік жүргізушілері бар. Ал енді Қытайға шығатыны ол азырақ болып тұр. Күніне 267 адам Қытайға өткен, немене орта есеп, егер температурасы көтерілген жағдайда ол адамды оқшаулауға барлық жаңағы шараларды қабылдаймыз. Сондықтан қазір біздің өзіміздің қызметкерлер бар, жаңағы санитарлық карантин жүргізетін, және оған қосымша мына аудандық сестің адамдары бізге екі адам көмекке келіп отыр. Облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов Алтынкөл бекетіне де барды. Мамандармен жиналыс өткізді. Бұл шекаралық бекеттің экономикалық маңызы зор екенін атап өтті. Сала қызметкерлерінің айтуынша, пункте күніне жолаушы және жүк таситын 19 пойыз қатынайды. Работники китайских машинисты не выходит из локомотива. Алтынкөл станциясында Қытай Халық Республикасынан келіп жұмыс істейтін жұмысшылар бар. Олар 2 сағатқа келеді. Біздің жұмысшылармен қарым-қатынасқа түспейді. Локомотивте отырады. Қазір станция қызметкерлеріне коронавирус жайлы жаднама қағаздар таратылды. Әлінді. Жағдайымыз тұрақты. Қорғас шекара маңы ынтымақтастық халықаралық орталығы Қытай Халық Республикасы жолаушылары ең көп қатынайтын аумақ. Сондықтан бұл бекет қатаң бақылауға алынды. Күніне орта есеппен 10 мың адам кіріп шығады. 7 мыңы шетелдік болса, қалған 3 мыңы Қазақстан аумағынан барады. Айта кетейік, бұл бекет қазір жабық тұр. Облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов жалпы аймақтағы шекара бекеттеріндегі жауаптыларға коронавируске қарсы қауіпсіздік шарасын басты назарға алуды міндеттеді. На территории Алматинской области находится 6 таможенных постов. Облыста Қытай мемлекетімен шекаралас 6 пост бар. Осы аумақтар қатаң бақылауымызда. Күні кеше ел президенті шетелдегі коронавируске байланысты қорғасты жабу туралы ұсынысты қолдады. Бұл жүзеге асырылды. Қазір бекет жұмысымен таныстық. Енді тағы қосымша мамандарды қарастырамыз. Арнайы бақылау құрылғыларымен толықтыру мәселесін реттейміз. Изоляторлар бар жерде бар, жұмыс істейді. Өздеріне ондай жағдай болса, өздеріне
жедельдердем шақырады, жедельдердем машинамен жергілікті медициналық жерлерге апарады. Біздің облыста 500 мың инфекциондық стационар бар, және оған қоса қосымша 490 тағы да ашып жатырмыз. Изолятор 85-ке бар, обсервационный провизорный госпитальдер 390. Қорғас шекара маңы ынтымақтастық халықаралық орталығы жұмысын уақытша тоқтатып тұр. Бұл мейрамға байланысты, яғни жыл сайынғы 2 ақпанға дейінгі мерзім болған. Ал коронавируске байланысты бұл аймақ қазір жұмысын 15 ақпанға дейін тоқтатпақ. Бұл Алматы облысының әкімдігі үкіметке білдірген ұсынысы болатын. Егер де алдағы уақытта жағдай ушығатын болса, онда одан да ары қарай бұл бекет жұмысын тоқтатуға мәжбүр. Мадина Берқызы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы, Панфилов ауданынан. Елді мекендерді суландыру, жарықтандыру, абаттандыру мен жолдарды жөнде. Бұл істер 2019 жылы Жамбыл ауданында рет-ретімен шешімін тапты. Тұрғындар алдында бір жылда атқарған жұмыстарды тізген Бағдат Әлиев олқылықтарды оңалтуға уәде етті. Қорытынды есеп беру жиынында облыс әкімінің бірінші орынбасары арнайы қатысып, аудан әкіміне 2020 жылға нақты міндеттер жүктеді. Жамбыл ауданы үшін 2019 жыл жемісті болды. Жыл бойы 31 миллиард 332 миллион теңге қаржы инвестиция тартылды. Халықтың негізгі кәсібі ауыл шаруашылығы саласы бойынша өндірілген өнім көлемі 54 миллиард 744 миллион теңгеге жеткен. Егін шаруашылығында да түсім мол. Егістік алқабы 101 мың гектар жерді құрап, одан 113 мың тоннаға тарта астық орылды. Облыс бойынша Жамбыл қой мен ешкі өсіруден бірінші орында, ірі қара жылқы түйе өсіруден екінші орынға, құс саны бойынша бесінші орынға жайғасқан. Жамбыл ауданының Мыңбаев ауылы сол жерде еңбек етіп жатырмыз. 1000 тоннадай ет жібердік. Сондықтан да бүкіл облыс бойынша алдын қатарда келе жатырмын ғой мен. Оның барлығы менің өзім үшін емес, осы жастар үлгі болу үшін, халқыма үлгі болу үшін істеп жатқан еңбек. Аудан әкімі аймақтағы әр саланың жетістігін тізді. Ең ауқымдысы өнеркәсіп өндірісіндегі жұмыстар болды. Бұл саланың жалпы көлемі 16 миллиардқа таяған. 2019 жылы ауданда 8 мың тонна ет өндіруге қауқарлы Империя Фуд зауыты, сұйық травертин шығаратын Вератек цехы, гранит өндіретін Трансгранит орталығы бой көтерген. Аталған нысандарда 640 миллион теңгеге 380 тонна өнім өндіріліп, 200-ге тарта тұрғын жұмыспен қамтылған. Жалпы бұл жылы аймақта 19 жаңа нысан іске қосылған. Өткен жылғы жаңалығымыз тағы сол министрдің қатысуымен ашылған аудандағы ең бір қазіргі облыстағы деңгейдегі жоғарғы деңгейдегі соңғы технологияны қолдана отырып салынған 54 гектар алма бақтың құрылысы. Ол да өзінің нәтижесін берді. Ал енді биыл соның қасынан салынатын үлкен жаңағы өңдеу зауытын салынбақ. Сонда біз ауыл шаруашылығындағы енді бәрін қамтып кетпесек те осындай үлкен ірі жетістіктерге жеткіздік деген сеніммен айта аламыз. Бағдат Әлиев ауданға қарасты елді мекендерді жарықтандыру, жолдарды жаңарту мен өлкені абаттандыру бойынша атқарылған істерді тілге тиек етті. Тұрғындардың да басшы еңбегіне берген бағасы қанағаттанарлық. Осыдан 15 жыл бұрын біз ауданның түсімін 1 миллиард дегенде бөркімізді аспанға атып едік, қазір 7 миллиардтан астам ақша жинадық. Былтырға қарағанда 1 миллиард түсім артық жинадық. Міне соған қарағанда өсім көп. Қазір аудан орталығында аурухана, мектептер, жол, жарық, су мәселесі толық шешілген үлкен микрорайон салынып жатыр. Жиын соңында облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Ұрлашев аудан жұмысын оң бағалап, биылға міндеттер жүктеді. Қысқы жылыту маусымының өз деңгейінде өтуін қамтамасыз етіп, елді мекендерді көркейту, абаттандыру, санитарлық тазалық айларын өткізуді, көктемгі су тасқынының алдын алу шараларын іске асыруды, көктемгі егіс жұмыстарының уақытылы дайындық шараларын жүргізуді, алғашқы медициналық санитарлық көмектің сапасы мен қолжетімділігін жақсартуды тапсырамын. Басқосудан соң аймақ басшысы тұрғындарды жеке-жеке қабылдап сұрақтарына жауап берді. Жамбылдықтарды толғандыққан мәселелер қатарында үш ауысымдық мектеп жайы болды. Сонымен қатар 500 000 тұрғыны бар Қопа ауылында су жүйесі тартылса деген ұсыныстар болды. Аудан әкімі биыл елді мекендегі бұл құрылысқа 120 миллион қаражат бөлінген жеткізді. Әмина Құдайберген, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, Жамбыл ауданынан.
Президент тапсырмасына сай Евразиялық экономикалық одақ елдерінен келген автомобильдер бір ай ішінде уақытша тіркеуге алынуы тиіс. Ал келер жылдың көктеміне дейін олар тіркелуі алымымен мемлекеттік баж салығын төлеп тұрақты тіркеуге тұрады. Не болмаса, шекарадан шығуы тиіс. Шетелдік көліктерге қатысты осындай шара қолданылмаса, олардың қатысуымен болатын жол көлік апаттары көбейіп кеткен. Соңында кінәліні табу қиын. Көліктер ешқайда тіркелмеген, иесінің кім екені белгісіз. Өткен жылы кірме көліктердің қатысуымен 1335 жол апаты болса, соның 147-сінде кінәлі көлік жүргізушісі оқиға орнынан қашып кеткен. Жүргізушілер көлікті тіркеуге төлейтін жарналарды бөліп төлесе болады. Ал елімізде 2008 жылдан бастап оң жақ рөлде автокөліктер тіркеуге алынбайтыны белгілі. Тіркеу нөмірлері уақытша қазіргі таңда осы уақытша тіркеуге қойылатын автокөліктерге беріледі. Яғни оларға берілген жарналарды төлегеннен кейін мынандай үлгіде үлкейтілген түрде неғылдық. Мінекей мына жерде көріп тұрсаңыздар, бірінші наурыз 2021 жылға дейін жарамды деген белгі болады міндетті түрде. Яғни осы техникалық құжатты алады. Соған қоса мынандай мемлекеттік тіркеу нөмірі береді. Одан кейін бір жылдың көлемінде сіздер уже барлық жарналарды, жағдай, таможнялық ненің барлығын төлеп болғаннан кейін мына құжаттарды қайтадан өткізесіздер де, кәдімгі біздің Қазақстан Республикасының техникалық құжаты мемлекеттік тіркеу нөмірін аласыздар. Өңірде тағы бір тіл орталығы өз жұмысын бастады. Облыс әкімі қолдауымен жүзеге асқан бастама бұл жолы Панфилов ауданында жалғасын тапты. Енді жазиралы өңірдегі азаматтар мемлекеттік тілді терең меңгеріп, латын әліпбиін еркін үйрене алады. Елу адамға арналған жаңа орталықтың жұмысын Кәмшат Мұхамеджан көріп қайтты. Орталықтың ең жас тыңдаушысы Сымбат Мырзағали аудандық кітапханада қызмет етіп жатыр. Қолы қалт етсе, осында асық. Мұнда келудегі басты мақсаты тіл үйрену. Шырайлы да шырайлы ана тілді жетік меңгеріп шықсам дейді. Жаңа әліпбиді де жаттап қалыпты. Бұл жерде көбінде басында мен латын әліпбиін көбінде ажырата алмайтын. Қазір осы оқуға келгелі бері барлығын жіңішкелік белгісін ажырату маған қазір оңай. Сол бірінші жетістігім осы. Орталықта қазір Сымбат секілді 40-қа жуық тыңдаушы бар. Олардың 25-і латын қарпін жаттығып үйренсе, 14-і мемлекеттік тілді оқып жатыр. Дені бюджеттік сала мамандары, қарапайым ауыл тұрғындары мен жастар. Үйренем, білсем деген келушілерге бар жағдай жасалған интерактивті тақта, интернет желісі іске қосулы. Бір айта кетерлігі, курсқа әсіресе өзге ұлттардан сұраныс жоғары екен. Өзіміздің жастарға жаңа интербелсенді әдістерді, технологияларды пайдалана отырып сабақ беріп жатырмыз. Жаңа әліпбиді неғұрлым көбірек оқуға, көбіне қолданатын бұлар жазылу дағдысы. Жазылу дағдысынан көп шатасса да, мейлі соны көбірек жылдан пайдаланса, ол кісілер әріпті тез жаттап алу және мәтінді оқу. Жалпы облыста қазіргі күні 20 тіл орталығы жұмыс істейді. Оны өткен жылы қолданысқа берілген болатын. Оған өңір қазынасынан 80 миллион теңге бөлініпті. Ана тіліміздің қолданыс аясын кеңейтіп, мәртебесін артыруға бағытталған бастама әзірше Жетісу жерінде ғана жүзеге асып отыр. Кәмшат Мұхамеджан, Мәди Байбосын, Жетісу арнасы, Панфилов ауданынан. Ел облыс әкімінің қолдауымен Лотан соғысының 75 жылдығына арнайы кітап шығарылмақ. Сондай ақ батырларға тағзым атты ақындар мен батырлардың бейнесі атты суретшілер байқауы ұйымдастырылады. Бұл жайлы ардагерлер үйіндегі жиында айтылды. Шара барысында кеңес мүшелері 2019 жылы атқарылған жұмыстарды қорытындылап, алда орындалар жоспарларды міндеттемелерді танысты. Өткен жылы облыстық ардагерлер кеңесі ел игілігі үшін ұлт құндылығы ұрпақ өзегі, ұлы дала өнері, бабалар сөзі, дананың көзі сынды 10-нан аса шара өткізді. Сондай ақ облыстағы 220 мыңнан аса астам ардагерге моральдық материалдық тұрғыда қолдау танытқан. Мұндай шарапаты мол шаралар биыл да жалғасын таппақ. Бастысы, екінші дүниежүзілік соғысқа қатысқан қарт жауынгерлерді бақ өкілдері арқылы насихаттап, оларды жас ұрпаққа үлгі етуді көздеп отыр. Өткен жылы облыстың ардагерлер ұйымы рухани жаңғыру. Жаңағы мынау Жетісу газетінде өзіміздің ардагер деген вкладыш бар. Қосымша жаңағы екі жетте бір шығатын. Сол қосымшада не болмаса басқа неде рубрика ашсақ па деп отырмыз. Қаһарман майдангер деген. Сонан кейін жаңағы мынау тылда еңбек еткен адамдарды да көтермелеу біздің алдымызға қойып отырған мақсаттың бірі болып отыр.
Биыл Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының құрылғанына 30 жылы ширек ғасырға тарихында орталық діннің асыл құндылықтарына сихаттап, діни оқу орындарын құрып, ағарту жұмыстарын жүргізді. Шетелдік діни ұйымдармен, бірлестіктермен, оқу орындармен қарым-қатынас орнатып, білікті мамандар даярлады. Қажетті діни әдебиеттер, оқулықтар басылымдар да әзірледі. Жалпы діни басқарма қалай құрылды, бастауында кімдер тұрды? Әмина Құдайберген зерттеп көрді. 20-шы ғасырда Қазақстан тәуелсіздікке ие болған соң ата-баба діні мен мәдениетін қайта жаңғыртуға мүмкіндік туды. 1990 жылдың 12-ші қаңтарында еліміздегі мұсылмандарының тұңғыш құрылтайы өтіп, Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы құрылды. Тұңғыш төрағасы бас мүфти Ратбек Қажы Нысанбайұлы болды. Бұл елімізде діни сауаттылықтың көпірі қаланып қалыптасуының алғашқы кезеңі еді. Діни қайраткер орталықты 2000-ші жылға дейін басқарған. Біріншіден өзінің Деніңді жақсы ұста, отаныңды қорға, патриот бол, сөйтті өзіңді ақтап ұста. Құббыл отан мінәл иман дейді ислам дейді, пайғамбар. Отанды сүйген адамда иман болады дейді. Отанды сүймеген адамда иман болмайды дейді. Ал ол патриот болмаса, ол мұсылман бола алмайды. Бұдан кейін Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына үш мүфти төрағалық етті олар. Әпсәттар Қажы Дербісәлі, Ержан Қажы Малғажыұлы. Серікбай Қажы Сатыбалдыұлы 30 жылдық тарихы бар діни басқарма осы уақыт аралығында исламның өркендеуіне, дәстүрімізбен діни құндылықтарымыздың қатар дәріптелуіне аянбай еңбек етті. Орталықтың ұйытқы болуымен ислам және өркениет иман атты басылымдар жарық көрді. ҚМДБ зекет қоры құрылды. Нұр Мүбәрәк Егбет Ислам мәдениеті университеті, республикалық имамдардың білімін жетілдіру Ислам институтысында оқу орындары ашылып, медреселер бой көтерді. Ширек ғасырдан астам уақыт ішінде елімізде мешіттер мен тарихи мәдени ескерткіштер қалпына келтіріліп, жөндеулерден өтті. Жаңа ғибадат ғимараттары мен медреселер тұрғызылды. Қазіргі уақытта елімізде Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына қарасты 3000-ға тарта мешіт жұмыс істейді. Осы 30 жыл көлемінде өте ауқымды, кең түрде жұмыс атқарды. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына қарасты осы Алматы облысы, Алматы аймағында да көптеген шаралар өтті. Қазіргі таңда қызмет атқарып атқан мешіттеріміз 280-ден аса жығылды. Сауат ашу курстары, және де жат ағымдармен күрес, қайырымдылық іс-шаралары, қоғамдық іс-шаралар, және спорттық әртүрлі іс-шаралар ауқымды түрде жүріп жатыр. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы 30 жылдық мерейтой аясында 32 шараны өткізуді жоспарлап отыр. Яғни 30 ата-анасының қамқорынсыз қалған балаға, 30 отбасыға қайырымдылық көмек көрсетіп, 30 елді мекеннің ауыз су, жол көпір мәселесін шешуге ықпал етпек. Сонымен қатар Әл-Фараби, Абай сынды тұлғалардың ел ішінде есімі еленбей жүрген дін қайраткерлерінің есімін мешітке беру, ауылдағы 30 мешітті күрделі жөндеуден өткізу сынды сауапты да салауатты істерді күн тәртібіне енгізді. Әмина Құдайберген, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы. Түрлі жан-жануарлар мен ертегі кейіпкерлері қар бейнесінде. Мұнда ерекше көріністі Талдықорғандағы Күншуақ балабақшасының ауласынан тамашалауға болады. Орталық жеткіншектері дәстүрлі қыс керемет атты шарада қарлы қалашық тұрғызды. Бірлік бар жерде тынымды тірлік бар. Бұны 5 жасар бүлдіршіндерде жақсы білет. Бүлдіршін атана тәрбиеші. Бұл үштік біріксе үлкен іс бітет. Ал қарлы мүсіндер жасау арқылы олар қысқы серуенді қызықты өткізе алады. Мәселен, балабақша тәрбиеленушісі Медина Ақжолтай да уақытын қызықты өткізіп жатыр. Себебі ол анасымен бірге түрлі мүсіндер жасап, қар қалашығын тұрғызуға үлес қосуда. Аю жасадық, бірақ қала жасадық, одан біз тышқан жасадық. Бұл ата-аналарға да қызықты, балаларға да қызықты, жана бірігіп жасағанға қуана келеді, келіседі. 10 күннен бері Күншуақ балабақшасында қыс кереметті атты шара өтіп жатыр. Мұндағылар ертегі әлемінің кейіпкерлеріне толы қарлы қалашық жасаған. Балабақша ауласында жалпы 83 қарлы бейне бар. Бірі мультфильм кейіпкері, енді бірі бүлдіршін қиялындағы бейне. Біз менен паровозды істегенбіз, соның үстіне мынандай фигурка жасап жатырғанбыз, и осыны бояп жатырмыз өздеріміз. Мен мишка жасадым кеше, мен мама, папа жасадым мишканы. Же, аю жасадым.
Жалпы бұл Күншуақ балабақшасындағы жылдағы көрініс. Себебі 10 жылдан бері қарлық қалашық тұрғызуды ұжым дәстүрге айналдырған. Мұндай ерекше шара ата-аналармен жақсы қарым-қатынас орнатуға мүмкіндік береді, дейді мектепке дейінгі мекеме меңгерушісі. Әртүрлі пішіндерде немесе әртүрлі аңдарды барлығын балалардың қиялынан жасалып туындайды. Бұл жұмыстың барлығына атсалысатын әрине ата-аналар. Балабақша ұжымы, балалар, бұл балалар үшін қызықты. Ертең келгенде менің жасаған ақ қалам деп қуанып жатады. Балалардың қуанышы біз үшін, біздің де қуанышымыз деп есептейміз. Бала қуанса, біз де қуанамыз. Далада қар бұрайды, ақ мамаққа орайды, мұз болады, қатады, жып-жылтыр боп жатады. Ән айтамыз, би билейміз, біз көңілді баламыз. Күншуақ жылдың қай мезгілінде де шуаққа бөленіп, көз тартып тұрады. Мәселен, балабақша ауласы қыста ертегі кейіпкерлері бар. Шағын қалашыққа айналса, ал көктемде тәрбиеленушілер әр түрлі құс ұясын жасайды. Бүгінде мұнда 100-ге тарта құстың ұясы бар. Жаздыгүні мектепке дейінгі бұл мекеменің ауласы тұрғай, сырты да гүлзарға айналады, аула абаттандырылады. Мұндай жұмыс біріншіден баланы әсемдікке тәрбиелеп, қоршаған ортаға сүйіспеншілігін арттырады. Ал екіншіден еңбекке баулайды. Меруерт Қыдырбайқызы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда шағын футболдан Жетісулық бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері лигасының жаңа маусымы басталды. Биыл екінші рет жалауын желбіреткен жарысқа 6 команда қатысып отыр. Басты мақсат жергілікті журналистер арасында достық қарым-қатынасты нығайтып спортқа тарту. Шағын футболдан Жетісу Бақ Лигасы былтыр құрылды. 10 турдан тұратын ойында қарсыластар қақпасына 52 доп соққан спорт медиа командасы жеңімпаз болып танылды. Биыл оларға чемпиондық атағын сақтап қалу үшін өте қиын болары сөзсіз, дейді ұйымдастырушылар. Өйткені осы маусымда қатысушы командалардың дені жақсы дайындалып, жаңа ойыншылармен толыққан. 20-шы жылы біз қайтадан екінші маусымда шығып отырмыз. Сол екінші маусымда да 6 команда жасақталды. Сол бұрынғы бірінші маусымдағындай ол жерде ортасында трансферлер өтті, яғни командалардың арасында жаңа ойыншылармен толықтырылып, қазір таңда 6 команда 2-ші маусымға дайын. Жаңа маусымның шымылдығын Талды Париж бен Жетісу Ньюс командалары ашты. Тартысы өткен кездесу қорытындысында Талды Париж ұжымы қарсыластарын 4-2 есебімен ұтты. Ал қаламгер Вип-Пресс футболшыларын 5-3 есебімен жеңді. Бақ Юнайтед болса, былтырғы чемпион спорт медиадан 4-2 есебімен басым түсті. Бақ Жетісудің бірінші маусымы өте тартысты өтті. Ойдағыдай біраз төселді. Енді жігіттерді екінші маусымның ашылуымен құттықтаймын. Біз тек екінші маусымнан тек қана жеңіс күтеміз. Өйткені нағыз тартысты жігерлі ойын алды деп сенемін. Биылғы турнир де 10 турдан тұрады. Әр ойын аптасына бір рет өтпек. Жарыс жеңімпазы наурыздың 27-сі күні белгілі болмақ. Жарқын Нұрланұлы, Айдос Халиев, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда греплинг және панкратионнан жасөспірімдер арасында Алматы облысының чемпионат өтті. Оған Жетісу өңірінің әр аймағынан 400-ге жуық өрен келіп қатысты. Үздік шыққандар сәуір айында облыс орталығындағы жастар спорт сарайында өтетін Қазақстан чемпионатында бағын сынайды. Әниятолла Бектеміс Іле ауданының тумасы. Жастайынан арлашы жекпе-жек өнерін серік еткен өрен биыл греплинг пен панкратионнан бағын сынауға бел буыпты. Нәтижесінде Әниятолла жақсы дайындық деңгейін көрсетіп, жүлдегерлер тізімінен көрінді. Осылайша жас балуан ел біріншілігіне жолдама алып отыр. Оның басты мақсаты әлем чемпионы атанып, Қазақтың көк байрағын көкте желбірету. Мен 63 және 65 дәрежелі салмақта күресемін, бірақ мен ММА-мен айналсамын. Мен онымен айналысып жүргеніме 1 жыл болды. Бірінші күні греплингтен облыс чемпионаты өтті. 14 салмақ дәрежесі бойынша медальдар жиынтығы сарапқа түсіп, мықтылар анықталды. Ал жарыстың екінші күні панкратион бәсекесі бойынша өңір құрамасы жасақталды. Греплинг пен панкратион спорты Алматы облысында жылдам дамып келе жатыр. Спортшыларымыз Қазақстанда ғана емес, Азия әлем біріншіліктерінде топ жарып жүр. Мына жарыста да халықаралық турнирлерде жеңімпаз атанған балалар жетерлік. Бұл жарыста негізінен Талдықорған қаласы мен Іле, Қарасай, Кербұлақ ауданының спортшылары жүлдегерлер тізімінен көрінді. Айта кетейік, греплингтен жеңімпаз атанғандар Талдықорғанда көктемде өтетін Қазақстан біріншілігіне жолдама алады. Ал панкратион сайысының үздіктері Алматыда ел чемпионын анықтайды. Онда бағы жанғандар жазда Нұр-Сұлтанда жалау желбірейтін әлем чемпионатына қатысады. Жарқын Нұрланұлы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы.
Қадырменді көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен ертең эфирде қауышамыз. Аман сау болыңыздар.